киелі қаламызда 2002-2003 жылы туылған жасөспірімдер арасында бокстан Қазақстан Республикасының мақтанышы болған жерлесіміз Сидней Олимпиадасының жеңімпазы Бекзат Сатырхановты еске алуға арналған 11-ші республикалық сайыстың ашылу салтанаты болып өтті. Шара басы әнұранның әсем үнімен бастау алды. Астана, Атырау, Ақтөбе, Маңғыстау, Жетістай, Кентау, Созақ, Түркістан, оңтүстік Қазақстан облыстарынан келген спортшылар тың дайындықпен келген. Жалынды спортшыларға жарыс жолында жеңіс тілеп, мықтының мықтысы оза шапсын деп қала әкімінің орынбасары Дәурен Тәңірберген сөз сөйледі. Маңғыстау облысының намынан келген Айдос Ұлықпанов жарысқа қарқынды дайындықпен келгенін, жеңістен дәмелі екендігін айтты. Бекзат Сатарханов ағамыз сынды олимпиада әлем чемпионы боламын деген мақсаты ойы барын сенімді әрі нақты жеткізді. Мен осы Түркістан қаласында Бекзат Сатарханов турнирінде жеңімпаз болуға Бекзат Сатарханов ағам сияқты жеңімпаз болуға осы турнирде жеңімпаз болуыма өзім сенімдімін. Осы турнирдің ашылу салтанаты болып жатыр. Жарыс өте қызықты өтіп жатыр. Болашақта осы жас өрендердің арасынан кіл мықтылар, Бекзаттай қайсар, нар тұлғалы Қазақстанымыздың атын шығарар боксшыларымыз шығу керек деп Бекзат ұлымыздың әкесі Сейілхан Саттарханов ағамыз ағынан жарылып ізгі ниетін жеткізді. Кезінде бұл турнир осыдан қазірден 11-ші рет ашылды ғой бүгін енді. Бұл алдында Бекзат ауылында басталған біраз жыл бұрын. Одан кейін сол жас өспірімдер арасында. Одан кейін Бекзаттың дворесіне ауысты үлкен. Енді биыл осында мынау осы школдан өткізіп жатыр ғой. Қаланың несін өткізеді енді өте жақсы турнир. Биыл 2002-2003 жылғы балдар шығар дейді. Осы уақыттан Бекзат ағаларындай боламын деп талпынса несі бар? Бекзат мысалға 15 жасында боксқа келді. Не бар 5 жылдың ішінде 20 жасында олимпиада чемпионы болды. Соған еліктеу керек қой жастар. Аянбай еңбек ету керек. Алдарына көмір қою керек. Сондай талантты балдар, негізі балдардың бәрі талантты. Талантсыз бала болмайды негізі. Бәрі талантты балдар, бірақ сол талантын жаңағы жалғастыру керек. Оны жаңағы ұштастыру керек. Бапкерлердің қолында ең біріншінде. Ол дұрыс үйрету керек. Жаман емес, осы турнирлерден шыққан балдардың бәрі де жақсы, көбісі спорт шебері болып кетті. Жақсы балдар бар. Оның негізі бұл енді Түркістанда өтеді ғой. Бұдан кейін жастар арасындағы халықаралық турнирлеріміз бар. Бұл турнир 1 октябрь күні аяқталады негізі. Жылда. Себебі 1 октябрь күні Бекзат пен Ермахан олимпиада чемпионы болған күні. Сонда қазақ халқына 2 алтын, 2 күміс сыйлады біздің жігіттер. Сиднейде. Негізінде 7 бала барып Сиднейге. Соның 4-ші финалда тұрды. Ондай қазір оны әлі қайталап алған жоқ ешқандай олимпиадада. Онда 2 алтын, 2 күміс алған емеспіз. Сондай деңгейге негіз жетуіміз керек қазақ боксы. Қазір енді жаман емеспіз. Мынау спортына қарап не мемлекетті сыйлайды қазір. Шынын айтқанда спорттың өз саясат бір. Мысалға Куба десе бокс дейді. Мысалға футбол десе
ой, Бразилия дейді, Англия дейді мысалы. Сол сияқты қазір бокстан біздің негізгі табысымыз жаман емес, әлем чемпионаттарында, Азия чемпионаттарында алдын қатардамыз. Сол енді олимпиада, ең шыңы олимпиада ғой. Сол олимпиадада мен ойлаймын, енді осы елдегі келе жатқан олимпиадада Риода болады ғой енді. Қазақ боксшылары сол 2000 жылғы Сиднейдегі деңгейін бір қайталаса деп армандаймын шын айтқанда. Қазақстанымыздың көк туының желбіреуі, әнұранымыздың шырқалуы екі жағдайда орын алмақ. Соның бірі әлемдік жарыстарда жеңіс тұғырына көтерілген спортшыларымыздың арқасы. Сондықтан спортшыларымыздың мерейі әрдайым үстем болсын. Болашақта жасөспірімдер егеменді еліміздің атын шығара берсін дейміз. Нұртас Кеңесбеков, Надыр Мақсұтов, Тұран Түркістан. Бүгін киелі өңірімізде мүгедектер арасында волейболдан отырып ойнау түрі бойынша Қазақстан Республикасының чемпионаты болып өтті. Республика бойынша 4-ші рет ұйымдастырылып отырған бұл жарысқа келген командалар қарқынды дайындықпен келген. Бұл додада 6 команда өзара сайысып, мықтының мықтысын анықтамақ ниетте. Атап айтсақ, Батыс Қазақстан облысы, Маңғыстау, Жаңаөзен, Қызылорда, Оңтүстік Қазақстан облысы және де жергілікті Түркістаннан келген құрама командалары. Шара басы әнұранның шырқалып, көк туымыздың желбіреуімен басталды. Одан соң қала әкімінің орынбасары Дәурен Тәңірбергенов спортшыларға ойынға сәттілік тілеп сөз бастады. Мүгедектер волейболы федерациясының президенті Құлышев Нұралы да ойында әріптестеріне сәттілік тілеп құттықтау сөзін жеткізді. Бұл сайыста спортшылар жарымжан болғанына қарамастан ойынды бастап та кетті. Көздерінде қуаныш сезімі мен сенімділік байқалып тұр. Ойыншылар құр алақан қайтпақ емес, жүлделі ойынға кубоктар мен медальдар берілмек. Шараға қуанышын білдіріп, Түркістан мүгедектер спорт клубы төрағасының орынбасары Сембиев Асқарбек Мырзада өз ойымен бөлісті. Бұл чемпионат регулярный чемпионат Қазақстан. Жылына зачкалендарын Түркістанда екен. Так как мы являемся четырёхкратным чемпионом Казахстана, бізге берілді. Түркістан спорт комитетіне, әкімшілігіне, спонсорларымызға көп рахмет айтайын деп едім. Дайындалып, қазір 6 команда келіп тұр Түркістанда. Маңғыстау облысы, Арқалық қаласы, Қызылорда, Кентау отдельный команда шығарды. Я, бұл чемпионат өз жалғасын табады дейді ұйымдастырушылар. Өмір тауқыметін тартса да, мұңаймас жандар алға қарай ұмтылу керектігін дәлелдеп бергендей болды. Спорттың адам өмір үшін қаншалықты маңызды екендігін де ұқтырғандай болды. Нұртас Кеңесбеков, Надыр Мақсұтов, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан.